бұл екі санитар ұрған, соққан, аяқ қолын кемін тұрғанда байлап, тартып, ұйықтататын аминазиндегі қол салып тұрып істеген екен. Камера жоқ жерде, лицензияда істеген екен. Қанша қызметкер? Екі қызметкер. Шизофрения диагнозымен емделіп жатқан 17 жастағы қызын мекеме қызметкерлері зорлаған. Бірақ бұл ашып осында шындық. Мен осылар деген нүкте қойым келеді. Халқыма, еліме осыны көрсеткім келеді. Бізге дейін талай қыз келіншектен қорланып келген. Қызметтік тексеріс жүргізілді ма мекемеде? Аталған жайт бойынша қылмыс іс қозғалды. Олар ұстаған жоқ. Олар әлі жұмыс істеп, жайбарақат жүр екен. Сделайте мне аборт. Заткнись, дура. Ты ребенок, ублюдок. Я лучше сдохну, чем его рожу. Психикалық ауруханада қыздарды зорлап, жүкті ету тек кинодағы сценарийде бойласаңыз, қателесес. Адамның санасына сыймайтын сұмдық оқиға Түркістан облыстық психикалық денсаулық орталығында болды. Емдеу мекемесінде санитар мамандар науқастың шарасыздығын пайдаланып, арам ойын іске асырыпты. Бұл туралы кәмелет жасқа толмаған қыздың анасы баяндады. Сөзіне сенсек, шизофрения диагнозымен емделіп жатқан 17 жастағы қызын мекеме қызметкерлері зорлаған. Бұл бір күнде биыл ғана болған нәрсе емес, бұл бұған дейін жалғасып келген. Біз қазақпыз ғой, ұят болады деп жасырып келген. Негізі бізге дейін талай қыз, талай келіншек қорланған. Қызымен сұрағанда басында қызым 3-4 күн айтпады, қорқты. Бірақ 3-4 күннен кейін айтты. Мен сұрай бердім, қызым айта бер, біз саған көмектесеміз, не жағдай болды? Рас болса расын айта бер дегенімде, иә мама, ағаң айтқан сөзің бәрі рас, рас менде болған деп. Сосын мен оның әкесіне айта алмадым, қорқтым, екеуміз қорқтық. Екі-үш күннен кейін әкесіне айттық, бірақ әкесі айтқаннан кейін әкесі естіп қатты ашуланды, жанжал болды, әкесі ұрды. Мен қайсы өрезімді жақтасарымды білмедім. Сөйтіп, сосын барлығымыз бірге мына Абай аудандағы Альфа-Рабиски аудандағы неге келдік, РОВД-ға келіп арыз жаздық, бірақ олар бірақты ғой арызымызды қабылдамады, қарамады. Не деп айтты сонда жаңағы кісі, сізге хабарласқан кісі, не деп айтты? Мен сіздің қызыңызбен бірге жатқан қыздың нағашысымын деді. Менің қызыма, менің жиеніме де олар тиісіпті деді, екі санитар деді, сіздің қызыңызға да тиісіпті деді. Сосын мен сенбедім оны. Басында жыл қабылдамадым, ол кісімен дөрекі сөйлестім. Сіз не айтып тұрсыз деп, ондай болмаған деп сөйтіп. Ол айтты, рас мен болған сондай деп. Сөйтіп екеуміз жолығып, ертесіне бетпе-бет сөйлестік. Сосын ғана сендім. Бұдан басқа да айта алмайтын көп нелер бар. Қыз қорқады, айта алмайды. Олар әбден қорыққан, ол екі санитар. Қатты қорыққан, ұрған, соққан. Сол, біз ол жерде негізі ем қабылдау үшін жатқызғанбыз, ем алсын деп жатқызғанбыз. Бірақ ол жерде қызды емдемеген, керісінше қыздың ауруына ауру қосқан. Енді қызым айтты тергеуде, жаңа темір қырауытқа теледер бөлмесінде, камера жоқ жерде, аяқ қолын темір қырауытқа байлап, тартып, ұйықтататын аминазиндегі уколды салып тұрып, жаңа екі санитар істеген екен. Бексейт деген медбрап уколды салған, көмектескен. Одан бөлек, теледидар бөлмеден бөлек, камера жоқ жерде, лицензияда істеген екен. Тағы шертаққа шығарып істеген екен. Төбені жинайды деп шығарады екен, жинаймыз, жинайды деп алып кетеді екен. Тексерттіңіз ба қызымызды? Қай кезде тексерттіңіз? Не деп айтты? Иә, мен өзеге бардым, өзеге апардым. Сол кезде он апта бір күн, он апта төрт күн деп берді. Бір емес екі өзеге түсірдік. Сол кезде білдік, екі жарым айлық екен. Сонымен ары бері жүрдік, жаңа роботаға күнде неғыламын. Сонымен екі аптамыз өтіп кетті, сонымен үш айға толып қалды. Үш айға толған кезде, сол өткенде 11 күні ма, біз түсік жасаттық өзіміз қолданып өз еркімізбен. Арада қыз қатты қиналды, жүйкесін әсер етіп жатыр. Ол жүктілік, бұл өз өзін зорға көтеріп жүр. Ол жүктілікті көтермейді ол. Бұл өз ауру, одан денсаулығы толмайды. Ол істеген адам өз денсау адам емес.
Ол ден сау адам үйтіп істемейді. Адам шакеп сұраса да мен ұзақты беретін едім ғой. Жүтілік әсер етіп атыр жүкесіне, жүкесі оған әсер етіп атыр, көтерамай атыр. Қайта-қайта жүгіріп, сындырып, айқайлап, өлім деп сөйтіп атыр. Кеше түсік жасатқан кезде де әжей деп қатты айқайлап жылады, құшақтап мені қысып, қатты қиналды кеше түсік жасатқан кезде де. Бұл аналардың қинағанын айтты, бұрын айтпағандарды айтты. Тергеуде айтпаған көп нелерді айтты кеше, тоғатқан кезде, қатты қиналған кезде, қалай қорлағандарын бәрін айтып берді. Өте қиын жағдай. Аталған орталықта орын алған бұл бірінші жағдай емес көрінеді. 21 жастағы тағы бір қыз қорландым деп жақындарынан көмек сұраған. Оның ата-анасы да шырылдап, әділдік істеп жүрген көрінеді. Қыздар бір-біріне көп болған, бір менің қызым емес, қасында бірнеше қыздар бар. Барлығы бір-біріне көп болған, қыздар айтып отыр. Бұл бір күнде биыл ғана болған нәрсе емес, бұл бұған дейін жалғасып келген. Біз қазақпыз ғой, ұят болады деп жасырып келген. Негізі бізге дейін талай қыз талай келінше қорланған. Біз енді нүкте қоюымыз керек. Сол үшін мен шығып отырмын, бұған шығу маған оңай болған жоқ негізінде. Мүмкін таныстарым көріп мені ашуланатын шығар, ашуланса ашулана берсін. Мен ұятты бәрін жинастырып шығып отырмын. Мен бұл нәрсеге нүкте қою үшін шығып отырмын. Мені ұрса берсін, мені боқтай берсін. Мені қарғай берсін, бірақ. Бірақ бұл әші болса да шындық. Мен өзімдер деген нүкте қойғым келеді. Халқыма, еліме осыны көрсеткім келеді. Бізге дейін талай қыз келіншектен қорланып келген. Соған нүкте қойса екен деймін. Мен тек осы іс бұрмаланып кетпесе екен деймін. Тек әділ шешім шықса екен деймін. Біз әрі қорланып, әрі айыпты болып қалмасақ екен деймін. Соған нүкте қоюын сұраймын мен, маған көмектесіңіздер деп көмек сұрап шығып отырмын. Елімнің халқымның алдына, мен елім халқыммен сіздерін сұрайтыным. Осы нәрсеге нүкте қойыңыздаршы, көмектесіңіздерші, тоқтатыңыздаршы. Сол сұрайтыным дек. Жоқ, олар ұстаған жоқ. Олар әлі жұмыс істеп, жайбарақат жүр екен. Қолымызда ешқандай дәлел жоқ деп отыр. Тергеуші, жаңа роботтың бастығы, жаңа бағлан, барлығы сөйтіп айтады. Дәлел жоқ деп тұр. Соған дейін болған әңгіме. Жеке жүйесінде ақаулығы бар науқастар жататын орталықтың мамандары оқиғаға қатысты мынандай пікір білдірді. Қызметтік тексеріс жүргізілді ма мекемеде? Бізде арнайы шағым түскен жоқ. Бізде өзіміздің іш тарапымызда қызметтік тексеріс жүргізілді. Қазіргі таңда Әл-Фараби аудандық полиция бөлімімен тексеріс жүріп жатқаннан кейін біз қазірше тоқтатып тұрмыз. Қазіргі таңда осы Әл-Фараби аудандық қызметкерлерінің тексерісі бойынша шешім шыққаннан кейін толық ақпарат беріледі. Демек, қызметкерлер қазір жұмыстан шеттетілді ғой, иә? Ол қызметкерлер уақытша тергеу жүргізуге байланысты уақытша жұмыстан шеттетілді. Қанша қызметкер? Екі қызметкер. Қасы бұл өз ауру балада. Енді мына жағдайдан кейін енді қалай өлесі бұл? Қалай бірден жазылып кетеді бұл енді? Бұл ауруға ауру қосылды. Шыны керек та? Ауруына ауру қосылды. Меған енді бұдан кейінгі уайым. Енді бұл балам ауырса енді мен бұны қайда апарып жатқызам? Сол уайым енді. Ол үшін мен бұл қаладан кетуім керек. Басқа қалаға барып, пропискамды ауыстырып. Енді мен ол жерге жатқыза алмаймын. Олар өздері шығып кеткенмен жұмыстан келесі келген жұмысшыға олар айтып кетіп жатыр. Ал полиция департаменті аталған фактілерге қатысты қылмыстық істің қозғалғандығы туралы хабарлады. Аталған жайт бойынша қылмыстық іс қозғалды, тиісті сараптамалар өткізілуде, оның нәтижесі бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Енді осы іс
бұрмаланып кетпесе екен, айтыл шешілсе екен. Психикалық ауруханада зорландым деген екі қыз да қазір үйінде. Олардың жақындары емдетеміз деп ауруын екі есе күш еткен орталыққа қыздарын енді жібермейтінін айтып отыр. Шарасыз күйде қалған жандар әділдікті талап етеді.